оң жаққа қарай аунай бергенімде әлдебір үлпек қар күмп етіп бетіме қоңғандай болды көзімді тырнап ашып қарасам алдында қолында түрлі түсті бояулары бар қошақаным тұр екен рахмет жәзік әпке деп сүстіме секіріп бетімнен сүйе бастады әлгіндегі үлпек қар сен екенсің ғой деп мен де оны құшақтап сүйіп жатырмын балам ау әпкеңді неге ояттың қасына барма ұйықтап алсын дедім ғой түк етпейді сағат неше тоғыздан енді асты неге ше? тоғыз болды деймін қайда асығасың сен бүгін жұмысқа бармайсың ғой Көрсің түскен кейін басталмай ма мен атып тұрып жуынатын бөлмеге қарай ұштым әпкем есі қақты Жәзіп, бір жерге барушы ма едің иә негізі солай болған ойбуу түп кетпес енді мен онда тез шай қайнатып жіберейін асығыс үсігіс жуынып шықтым да сағатыма қарадым тоғыздан отыз минут кетіпті уф, -уф деп жүрек тұсымды ұстадым енді не істеу керек киініп дайындалғаным дұрыс па әлде түнде өзіме берген сөзімде тұрып бармағаным жөн бола ол бірақ үнсіздікті келісім деп түсінді ғой ақымақсың үшеуміз де үстел басында отырмыз мен мансұрдың тамағын бергендей болып әпкеме бір қарап қабырғадағы сағатқа бір қарап үркіп отырмын болдым жемеймін ал онда бара ғой құлыншақ беті қолыңды сабындап жу әпкесі бауырың үлкен жігіт болды емес пе ендігіде тамағын өзі ішсін де ол мен үшін бәрібір кішкентай әпке не ғой не ғой сенің уәдеңде тұрмаған кезім болды ма болды қашан кімнің көңілі қалған еді менің мектеп кезінде елдос деген жігітім болған олар біздің ауылда мола жақтағы көшеде тұратын сенен екі үш жасқа кіші айзат деген қарындасы бар а иә yeah. енді есіме түсті айзатты сырттай танимын танысаң сол ағасы мені қатты жақсы көрді ал мен оның сезіммен ойнадым қалай сонда атырауға оқуға түскен жылы қатты өзгердім ауылда малдың соңында қалып қойған қара жігіт маған тең емес сияқты көрінді содан бірден арам суып кетті ол жатақханаға екі аптада бір келіп жүретін мен кейде кездесіп кейде түрлі сылтау айтып алшақтауға тырыстым оқуымды тәмамдаған соң үйленеміз екі үш жыл ауылда ата ененің қолында тұрамыз деген уәдеміз болды мен өзімнің ауылға қайтып барғым келмейтінін түсіндім соңғы рет кездескенімізде басқа жігіттен аяғым ауыр деп өтірік айттым ол кезде жездеңмен таныспаған да едік кейіннен бір жылдан соң мені айттыруға ауылға құдалар келгенде оны үй жағынан көрдім маған халық жауына қарағандай ұзақ қараған болатын елдосты сол күннен кейін көрген емеспін аяғым ауыр деп неге өтірік айттың қайдан білейін соған өзімнің де мейім жетпейді солай деп айтсам жайыма қалдырар деп ойлаған ғой жездең тәп экономиканы бітірді болашағымыз жарқын болып көрінді сөйтіп сертімді бұзып ауылдағы қара жігітті менсінбей қаланың қара тұрмысқа шығып кеттім оқиғаға беріліп кеткенім сонша алдымдағы шайымда шілмей суып қалыпты бірдеңені ұмыт қалдырғандаймын сағат сағат неше болды құдай ау шошыттың ғой не болды сағат оннан жеті минут кетті жан ұшыра терезеге қарай жүгірдім төменде қолына үлкен ағыраушан гүлдерін ұстаған бір ұзын бойлы жігіт тұр екен әпке әпке деймін тез мұнда келші ау ау не маған көмектес саған бірдеңе айтуым керек тек артық ештеңе сұрамаймын деп уәде бер не көрінді ал жақсы алдымен айтып көр төмендегі жігітті көріп тұрсың ба сол маған келіп тұр мәссаған не дейді ә гүлім қара ие енді түсінікті болды бағанадан алақ жұлақ етіп отырғаның осы екен ғой сәби әпкем бірдеңе бүлдіріп қойғанымды білгенде мені ылғи осылай атайды свидание ма иә сондай бірдеңе енді не істеймін бұл жігітте қызық екен свиданиеге таң атпай келгені несі тоқтай тұр сен бала біреуім бар деп айтпаған едің ғой артық ештеңе сұрамауға уәде еткенсің істеймін айтсаңшы тезірек не істегені несі киініп астыға түс шашым су онда орныңа мен шыға салайын ба бір баласы бар демесең былайша жас көрінемін езу тартып мені мазақ қылған түрі ал менің өңім қашып кеткен барып не деп айтасың сәл күте тұр қазір шығат деп айтамын сен оғанға дейін шашыңды кептіріп киініп үлгер әпкем көп пальтосын киіп сыртқа шығып кетті есік жабыла сала бірден қара тере түстім түнде неге киімдерімді дайындап қоймадым екен сауап болды қойшының қызы қой келгенде істігет. міне саған керек болса шашымды астынан үстінен бір екі бүркіп кептіре салдым да бетімді бояуға кірістім барынша тез тез боянуға тырысып жатырмын Бірнен соң бірін шалапула жаға салдым енді жөні түзу киім іздеу керек өткенде ғана гүлназдың туған күніне алған қара бұршақты көйлегім бар еді ғой бұның енді белдігі қайда осындай өзді өзіммен арпалысып жатып көйлекті мен де үстіме іліп үлгердім әпкем де есіктен кірді менің қожанасырлығымды көріп еріксіз қыстығып одан бетер күлкісі келіп тұрғандай қолында манағы ақ раушан гүлдер гүлді саған емес маған алыпты деп көзін қысты дайынсың ба дайын сияқтымын қалай боп тұрмын көйлегім дұрыс тұр ма жап жақсы бар енді ұш тезірек байқұстың қолы әбден тоңып қалыпты жомарттың қолғабынан біреуін берейін десем ыңғайсы шығар курткамды киейін бе өзің біл енді кешке қарай күн суытады қалың киінгенің дұрыс ау мһм кеттім онда тоқта сәл кідіре тұр қазір не болды мә мына ақ орамалды сөмкеңе салып ал бұны қайтемін қайтеміні несі мейрамханаға ма әйтеуір бір жерге кірсеңдер мойыныңа орап аларсың салып ал деген соң салып алсаңшы тақсатпай. мейлі Қошақан мен кетіп барамын оны қайтесің сурет салып жатқан болар бар енді тез шық үй сәби ай есік ашылды күнәсіз кірпіктердің ар жағында кешегі жасқаншақ көздер тұр екен сәлем сәлеметсіз сізден қорқу кереген. алдымен разведкаға әпкеңізді жібереді екенсіз ғой ә. жымиғанда оның көздері сондай әдемі болып кетті менің алдымда кең маңдайлы кірпіктері күннің сәулелі талшықтарына шағылысқан қоңырқай қой көзді толқын шашы артқа еппен қайырылған еріннің оң жақ бұрышында кішкентай ғана сүйкімді меңі бар аққұба жігіт тұр кеше ала көлеңкеде байқамаған көзім жетіп көре алмаған мүсінге қимылсыз қарап тұрдым қарсы болмасаң сен не көшсек қалай сіз сен деп айта беріңіз маған осылай ыңғайлы рахмет ендеше жүреміз бе мыхм жүрейік қалың киініп шыққаның дұрыс болыпты Өзімде кешегі кешегі пальтоңмен атып шықсаң ұрсайын деп тұрғам әпкең ештеңе демеді ме жоқ айтпақшы қолыңыздың тоңып қалғанын айтты міне қолғабыңыз рахмет іші жып жылы екен құшақтап ұйықтағансың ғой Жоға сөмкемде болды әзіл еді ғой неге сонша үркесің Жай. ашылып сөйлесе кетсем менің түні бойы өзі жайлы ойлап шыққанымды біліп қоятын сияқты көрінді бері қарай жүр бүгін саған арнайы көлікпен келдім досымның көлігі автобуспен жүрген ұнамады ма ұнады ұнағанда қандай бірақ бүгін сенің аяғыңды жерге тигізбей алып жүргім келет. жолды білесіз бе алаңдама адасып кетпеспіз көлік ішінде ақырын ғана бір әуен ойнап жатты ол еппен ғана әуеннің дауысын шығарды мен оған көзімнің қиығымен байқатпай қарап отырмын бәлкім байқап отыр мүмкін әдеп сақтап байқамаған кейіп танытты әйтеуір үнсіз үндесіп келеміз отбасың жайлы айтып берші осы кезде өз өзімді шындап қолға алып бағанадан бері ұялшақ мінезімді шетке сырдым да не болса да ол адаммен ашылып сөйлеуді жөн санадым батыстың қызымын махамбет ауданында туып өстім ата қазір сол жақта тұрады әкем тарихшы аудандағы мұражайда қызмет ақтарады анам үй шаруасында үш ағайындымыз әпкем кейін бір ол бар биыл жетінші сыныпқа көшті өзіңіз мен талдықорғанның өзінемін. әкем зейнеттегі офицер анам мектепте химиядан сабақ береді біз негізі төрт ағайындымыз бірақ менен үлкен ағам сегіз жыл бұрын өмірден өтті қазір үшеу қалдық екі қарындасым бар бірі биыл алматыдағы консерваторияға оқуға түсті екіншісі он бір оқиды иманды болсын өмірден ерте кетіпті иә жиырма үш жасында кетті туысқан ағамыздың тойында төбелесті арашалаймын деп пышаққа түсті бірақ пышақтаған адам екі жылға ғана сотталды мен осы бір әділетсіздік үшін де заңгер болуға қатты талпындым ағасы жайлы айтқанда оның көзінен үлкен өкініш жарасы әлі жазылып бітпеген қайғыны көрдім қайда бара жатырмыз кеше ғалым ғаламторды түнімен ақтарып әдемі жер іздедім қазір жеткенде көресің ыммен ғана түсінген ишара таныттым Бір түрлі мен оны бұрыннан танитын сияқтымын біраз жыл бұрын көл жазып қайтадан іздеп тауып алған адамдай сондай бір жылы сезім осы кезде ол көлікті шетте қарап бұрып міне келдік деді айнала бұрын көрген жерлеріме ұқсамайды бірақ есілдің жағасы екені анық төңіректе бізден басқа ешкім жоқ ол көліктің артқы жағынан бір заттарды түсіріп жатыр дәл жағалаудың жанындағы жерге ояулы құрақ көрпе жай кел осында жайғас қазір ыстық шай ішеміз шайды мен сөйтесің бе ақылдым мен толқынның ағысына ол болса маған қарап отыр сен өте сүйкімдісің бұл сөздер маған сені иіссіз сүйемін деп естілгендей құлағымды қытықтап жіберді рахмет жеке өмірің жайлы айтқың келмей ме ол жайлы әңгіме айтуымыз міндетті ме сенің мен жайлы бәрін білгеніңді қалаймын ендеше өзім бастайын университетте оқып жүргенде өзімнен екі жасқа үлкен толқын деген қызға ғашық болдым бір жылдай қыз жігіт болып жүрдік талғамы өте биік болатын мінезі де баршылық еді көп ренжістік бірақ мен сонда да одан бас жоқпын үйленген соң ебін тауып мінезін дұрыстап алармын деп ойладым олай бола қойған жоқ айырылысып тындық кейін қасындағы қыздардан оның жеңіл жүріске салынып кеткенін білдім артынан іздеп барғанымда дима деген орыс жігітпен бірге тұрып жатыр екен толқынды теріс жолға салып жібергенде сол еркек болып шықты алып кетуге қанша көндірсем де көнбеді ақыры орыс жігітімен төбелесіп тындым өзін сол лас жерден құтқарғым келгенін түсінбеген толқыным менің үстімнен арыз жазды айтуынша тату тәтті отбасының шырқын бұзыппын ол кезде жиырма екіде едім содан бері мен махаббатпен дос емеспін сонда қазір қаншадасыз биыл жиырма алтыға келдім енді сенің кезегің менде айтарлықтай махаббат хикаясы болған жоқ бірінші курста оқып жүргенде алғаш бір жігітті ұнаттым есімі аян болатын ол менен екі курс жоғары оқыды біз тек телефон арқылы тілдесетінбіз мен өте ұяң болдым сезімімді жасырмай ашық айтуға көшеде бірге қол ұстасып жүруге өзіме жақындатып құшақтап еш ешқашан жол берген емеспін сондықтан да оқудан тыс кезде жолықпайтынбыз кейіннен сөйлеспей де кеттік былтыр туған күнімде қоңырау шалып құттықтады үйленіп ажырасқан екен бір жасар қызым бар деді сенімен айырылысып кеткеніме өкінемін уақытты кері айналдыра алсақ деп жауабымды күтті мен оған қызымды тірі жетім етпе отбасымен қайта қосыл дедім осылай кеше түнімен көз үлмей шықтым өзімді судияның алдында өмір бойы баспостандығынан айырылғалы тұрған айыпталушыдай сезіндім жеке өмірің жайлы білгім келді бәлкім сенен еш ешкімге ғашық болып көрмедім деген жауапты күттім бе екен бірақ бұрынғы жігітің жайлы айтып отырғаныңда ішімде сан бомбалар кезек кезек жарылып жатты еріндерің мен сол жігітті әлі сүйемін деп айтып қояма деп жаным шыға жаздады кірпік қақпай тыңдағаныңыз содан екен ғой кеше саған лайық екенімді бір күннің ішінде дәлелдеймін дедім шынына келсек мен саған лайықпын ба жол бойы осы ой бермеді сені жылтырау әлемнің барлығынан тасада ұстағым келетіндей киноға театрға басқа да көңілді жерлерге алып баруыма болушы еді бірақ көңіліңнің өзгелерге ауғанын қаламадым мені ғана тыңдап менімен ғана тілдессе екен дедім жауабыңның маған қаншалықты қымбат екенін сезінгеніңді қаладым оның аузынан шыққан әр сөзді санам өзіне сіңірген сай, менің тілімде, жанарымда, ақыл есімде оған еріксіз байланып бара жатқандай еді осылайша өзімнің сол адамға қатты бауыр басып бара жатқанымды сезіндім мен оған бұрыннан ғашық сияқтымын шынымен осы уақытқа дейін дәл қазір қарсы алдымда отырған адамды күтіп жүрдім бе дәл осы шексіз ойдың жетегіндегі тыныштық он минутқа созылды жаурамадың ба жоқ өзіңіз ал мен осылай ыстықтап көрмеппін бұрындары махаббаттың ыстық отына лаулап жанып барамын деген сөздерді тек кітаптан ғана оқушы едік кешір не үшін сені ыңғайсыз жағдайда қалдыра беретінім үшін сізге бір өтініш айтсам айта ғой ешқашан менің алдымда кішірейіп кешірім сұрамаңыз мен өз ер азаматымның бір сөзді қандай жағдай болса да сертіне беріп болғанын қалаймын менің әкем ешқашанда анамның алдында ақталып кешірім сұрап көрмеген себебі әкем кейін өзін кешірім сұрауға итермелейтін іске бармайды отбасында рұқсат сұрап керек жағдайда ақталатын жалғыз адам ол әйел болу керек отағасы тек келісіп кешірім беруші анамның сөздері сен тектісің бұны мен кеше аңғарғанмын жарыңның бойында тағы қандай қасиеттер болғанын қалайсың жарымның сіз болғанын қалаймын оның әдемі көздері одан сайын үлкейіп кетті ал мен бұл сөздерді қалай айтып жібергенімді түсініп үлгере алмай көзімді салдым сонда бұл иә деп жауап бергенің бе жазира маған қарашы тағы да айтшы сізге тұрмысқа шығуға дайынмын ол орыннан атып тұрды да мені өзінің үлкен құшағына қатты қысып алды сен мені қандай ғажап бақытқа бөлегеніңді білсең ғой рахмет саған жазирам менің жазирам мен оның құшағында желдің екпінінен әбден қалтырап тоңып өз қанатының астынан пана тапқан кішкентай дәрменсіз құстай тығылып тұрдым таңертең үйдегілерге хабарласқанмын үйленетінімді айттым тойдың дайындығына кіріспекші қалайша мен келісімімді жаңа ғана бердім ғой ал мен қалай да сенің келісіміңді алатынымды білдім сіз кеше биылдан қалмай үйленейік демедіңіз бе дедім бірақ менің бүгіннен қалмай үйленгім келеді бас бостандығымнан бүгіннен қалмай айырылсам деймін сонда әуелі алланың разылығын алайық қазір мешітке барып некемізді қидырамыз ал тойды екі жақ өзара құдаласып құйрық бауыр жеген соң ақылдаса жатармыз менің бұдан артық күткім келмейді ертең алматыға көңілім тыныш болып қайтсам деймін бірақ сіздің жақ білгенімен менің үй ішім бұдан хабарсыз ғой Атанама не деймін уайымдама мен бағана әпкеңнің алдынан өткемін. қалай сонда әпкем де бұл жайлы біле ме иә yeah сендер алаңдамай бара беріндер үйдегілерге өзім айтамын деді бәсе бағана есіктен шығарда қолыма ақ орамал ұстатқаны содан екен ғой ақ орамал берді ме иә қояр да қоймай сөмкеңе салып ал керек болады деген болатын еріндерімді тістелеп жағалауға қарап отырмын жан дүнием қаусап бос қалғандай көз алдымнан әпкемнің көзқарасы кетер емес есіктен кірген бойда маған қарап жымиған жүзі ол көптен бұлай күлмеген еді ғой мен неге соны байқамадым екен сол кезде менің үлкен өмірге қадам басуға кетіп бара жатқанымды білген екен ғой маған ішінен бақыт тілеп шығарып салған екен жазира маған сен мен тұрғанда сен мүлде жыламайтын боласың бұл шешіміңе ешқашан өкінбейсің сенемін мен сізге өзімнен артық сенемін Нариманстық ыстық алақанын бетіме тақап маңдайымнан сүйді сол сәттен бастап өзімнің енді оған ғана тиесілі екенімді түсіндім бұдан ары уақыт созғымыз келмеді бірден көлікті от алдырып әзірет сұлтан мешітіне бет алдық бір бірімізге қарап күлімдей береміз мен әлі де болсын оның көзқарасынан ұяламын біз өзіміз өмір бойы күткен үлкен өмірге аттанып бара жатырмыз қатты қобалжығаннан ба жол жетіп болмайтындай ұзақ болып көрінді шамамен жарты сағаттан соң аппақ мәрмәр -мәр тасты айналасын алтын түсті жазулар мен көмкерген төрт құбыласына биік мұнаралар тұрғызылған үлкен мешіттің алдына келіп тоқтадық ол көліктен түсер алдында жазирам сен асықпай дайындалып ал мен сыртта күте тұрамын деді де мені ұялтып алмау үшін әрірек жүріп кетті ал мен әйнектің ар жағындағы күмбезі күнге шағылысқан мешітке қарап отырмын көзімнен тамшы жастар сырғып түсіп жатты алла тағалам маған осындай адал жар нәсіп еткеніңе рахмет мың бір шүкір тәңірім шүкір шүкір осы сөздерді қаншама рет қайталап айтқаным есімде жоқ көз жасымда тоқтады мен де жеңілдендім әпкем атырауға алғаш келін болып түскенде екі аптада бір телефон арқылы сөйлесіп тұратынбыз сол кездері жәзүк егер жақсы көретін адамың кездессе тезірек күйеуге шыққаның дұрыс келін болған деген күшті сезім екен орамал тағасың иіліп сәлем салып үлкендердің батасын аласың деп таусы жарқын жарқын шығушы еді міне сол сезімді енді мен де басымнан кешірмекпін сөмкемдегі ақ орамалды алып басыма тақтым көліктің айнасынан өзімді емес өзге бір жас келінді көргендеймін нариманды көп күттіріп қоймадым ба деп көліктен түсіп оны айналамнан іздей бастадым қарасы көрінбейді қайда кетті ештеңе деместен қайда кетіп қалды екен осылай жан жағыма қарап тұрғанымда мешіттің шет жағынан қасына екі бейтаныс адамды ертіп келе жатыр екен мен олармен сыбырлап қана амандастым жазирам мені жоғалтып алдың ба бізге неке қиюға куәгерлер ертіп келдім жаңа көліктен түскенде есіме түсті қазір мешітке кіргенде бізге кем дегенде екі адам куәлік керек дәл осы кезде мен оған одан сайын ғашық бола түскен едім оның ұқыптылығы мен жауапкершілігіне тағы бір рет тәнті болдым ал қасымызда тұрған бейтаныс ер кісі мен әйел адам бізге қарап қайран қалып тұрғандай көрінді ал бақыт тілейміз келінжан күйеу жігітің нағыз азамат екен ойламаған жерден жолдан өтіп бара жатқан біздің өзімізді сауапқа кенелтіп жіберді жоға аға қайта жеңгем екеуіңізге рахмет ал онда ішке кірейміз бе алдымен жастар жүрсін ортада нариман екеуміз артымызда екі қадамдай жерде куәгерлеріміз бар мешіттің ішіне ендік нариман барлығын өз атқарып шықты сыртқы киімімді ал киім өткізетін жерге алып кетті де сәлден соң имамға жолығып бәріміз неке қиюға арналған бөлмеге кірдік имам некенің шарттары мен тәртібін қысқаша түсіндіріп болған соң аты жөнімізді сұрап куәлікке тіркей бастады қасиетті неке рәсімін бастамас бұрын сұралатын тәртібі бар сіздер осы некеге екі жақтың ата анасының разылығын бірдей алдыңыздар ма иә yeah. иә yeah. разылықтарын алдық өте жақсы ендеше алланың қалауымен неке қию рәсімін бастайық ең алдымен жігіт сіз үш рет кәлима айтасыз содан кейін қалыңдық сіз айтасыз куәгерлер де солай лә иләһә иллә аллаһ мұхаммадур расулуллаһ үш лә иләһә иллә аллаһ мұхаммадур расулуллаһ үш сіз жанұзақов нариман талғатұлы Саттарва, етіп алуға ризамын сіз саттарова жазира қызы жанұзақов нариман талғатұлына жар болуға ризасыз ба ризамын құрметті куагерлер, сіздер осы мұсылмандық некеге куәгерлік етесіздер ме куәлік етеміз куәміз олай болса куәлікке қол қоюларыңыз сұралады ал қалыңдық күйеуіңізде мәһірге не сұрайсыз шариғатта мәхір сұраудың өзіндік игі шарттар мен уақыты болады неке қиғанда мәхір міндетті түрде сұралу керек және күйеу жігіттің әйелінің тілегін орындағаны абзалырақ болады күміс білезік ойыма келген жалғыз зат осы болды жақсы мәһір сұралды енді зәмзәм суын ішулеріңіз сұралады осымен екі жастың қасиетті мұсылман некелері қиылды неке куәліктеріңізді табыстайын ниеттеріңіз қабыл болсын осылайша алла алдында ақ некеміз қиылып мешіттен ерлі зайыпты жас отбасы деген мәртебе алып шықтық нариман куәлік еткен аға мен тәтеге алғысын айтып ризалығын білдірмек болып ақша ұстатып еді олар бастарын шайқап нариманның қолын қайтарды тойларыңа жасаған сыйымыз осы болсын өз қажеттеріне жаратыңдар ең бастысы бақыттарың баянды болсын деп бұрылып кете беріп еді нариман арттарынан ілесе жүріп ағатын болмаса телефон нөміріңізді қалдырыңыз міндетті түрде тойымызға шақырамыз деді олар алыстау жерде мәлімет алмасып тұрғанда мен қолымдағы неке куәлігінің ішін ашып оқи бастадым оның ішінде нариман мен жазира енді ерлі зайыпты деп жазылған сәлден соң нариман да қасыма жақындап келіп иығымнан құшақтай алды мен де көрейінші әдемі екен иә екеуміз қол ұстасып асықпай төмен түсіп келеміз саған орамал таққан сондай жарасады екен бұл сөздерді көліктен түскен сәтте ақ келіп өзімді әрең ұстадым рахмет айтпақшы жаңа мәһірге неге күміс білезік қана сұрадың басқа қымбаттау зат сұрамадың ба оның несі жаман маған күміс білезік ұнайды куәлік етеміз куәміз олай болса куәлікке қол қоюларыңыз сұралады ал қалыңдық күйеуіңізде мәһірге не сұрайсыз шариғатта мәхр сұраудың өзіндік игі шарттар мен уақыты болады неке қиғанда мәһір міндетті түрде сұралу керек және күйеу жігіттің әйелінің тілегін орындағаны абзалырақ болады күміс білезік ойыма келген жалғыз зат осы болды жақсы мәһір сұралды енді зәмзәм суыны ішулеріңіз сұралады осымен екі жастың қасиетті мұсылман некелері қиылды неке куәліктеріңізді табыстайын ниеттеріңіз қабыл болсын осылайша алла алдында ақ некеміз қиылып мешіттен ерлі зайыпты жас отбасы деген мәртебе алып шықтық нариман куәлік еткен аға мен тәтеге алғысын айтып ризалығын білдірмек болып ақша ұстатып еді олар бастарын шайқап нариманның қолын қайтарды тойларға жасаған сыйымыз осы болсын өз қажеттеріне жаратыңдар ең бастысы бақыттарың баянды болсын деп бұрылып кете беріп еді нариман арттарынан ілесе жүріп ағатын болмаса телефон нөміріңізді қалдырыңыз міндетті түрде тойымызға шақырамыз деді олар алыстау жерде мәлімет алмасып тұрғанда мен қолымдағы неке куәлігінің ішін ашып оқи бастадым оның ішінде нариман мен жазира енді ерлі зайыпты деп жазылған сәлден соң нариман да қасыма жақындап келіп иығымнан құшақтай алды мен де көрейінші әдемі екен иә екеуміз қол ұстасып асықпай төмен түсіп келеміз саған орамал таққан сондай жарасады екен бұл сөздерді көліктен түскен сәтте ақ айтқым келіп өзімді әрең ұстадым рахмет айтпақшы жаңа мәһірге неге күміс білезік қана сұрадың басқа қымбаттау зат сұрамадың ба оның несі жаман маған күміс білезік ұнайды әрі мен сыйлықты құнына қарап бағаламаймын онда мен дұрыс әйел таңдаппын ғой не деген мықты жігітпін мен де керемет жар таңдадым жазирам қазір бір жерге барып жақсылап атап өтсек қалай қарайсың қарсы емеспін бұл не дыбыс аа а, -а сөмкемнің ішінде телефоның шырылдап жатқан сияқты қазір енді не істеймін әпкем хабарласып жатыр неге шошисың жауап берсеңші жауап берейін бе әрине алло әпке әй сәби телефонды ұзынтұраға берші кімге аа а қазір сізді сұрайды алло әй не қылдыңдар біздің қыз не дейді жаңа ғана мешіттен шықтық некемізді қидырдық О, құтты болсын сөйтіп маған күйеу бала болдым де иә иә мен де қайын апайлы болдым сен шынымен мықты жігіт екенсің азамат мен үйдегілермен сөйлестім аздап таңырқап қалды бірақ баталарын берді Алаңды маңдар. рахмет сізге көп көп рахмет мендік тілек сіңілімнің бақыты ғой енді қайда жол тартпақ ойларың бар білмейміз бір жерге барып тамақтан атын шығарымыз. бір жері несі тұп тура үйге келіңдер тамақ деген дайын тұр мен сенің әлі құлағыңды бұрауым керек құп болады әпке қазір дереу жолға шығамыз нариман тұтқаны қойған бетте менің шошыған түрімді көріп жымиып жіберді ал мен болсам сабақтан қашқан оқушы құсап көздерім жыплықтап әрең тұрмын не деді үйге келіңдер деп жатыр д дауысы қалай өкпелі емес пе жоға жаным қайта қуанып жатыр сенің атаның да разылықтарын беріпті уайымдама уф жүрегім дүрсілдеп кетті ғой енді әпкемнің көзіне қалай қараймын қорықпа біз жаман ештеңе жасаған жоқпыз ол кісі тезірек келіңдер тамақтайын дайын тұр деді әрі менің құлағымнан бұрамақшы екен шынымен солай әзілдеді ме демек көңіл күйі жақсы болғаны ғой нариман менің аптыққан көңілімді басып қалай болса да біздің дұрыс шешім қабылдағанымызға мені шынайы сендіре білді жолдан үйге тәттілер мен мансұрға ойыншы қалды даланы баяу қараңғылық басып бара жатыр сағат кешкі жетілер шамасы болыпты көлік жүретін асфальттың келесі жолағында күнде кешкісін мен үйге қайтып жүрген 320 жүз сыншы жасыл автобус кетіп бара жатыр екен қызық кеше ғана біз сол автобустың ішінде алғаш танысқан едік кеше ғана жолымыз алғаш түйіскен кеше ғана көздеріміз алғаш тілдескен ал бүгін мен сол адамның өмірлік жарына айналып бақыт құшағында кетіп барамын әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық